Мен осы тминді алғалы, өзімді өте жақсы сезіне бастадым. Алғаным 1 апрельде алып едім. Тоже онша сенбей, боса бола, болмаса қояр деген бері. Ну, сонда бастайыншы деп бастадым. 5-6 күн іштім, вроде ничего, сахарды измерять еттім. Пока солай. Бір 10 күннен кейін изменение басталды. Мен ішіп жүрген дәрілерімді былай қоя тұрдым. Глюканил и глюкозит ішетім. Соларды алып тастадым да көрейін осы неден, тминнан деп. Менде обычно сахар 18-8, 17-16 болады. Ептеп-ептеп жайлап түсе бастады. Где-то 10-15 күннен кейін десем, не ошибусь. 8, 12, 10, 8, даже 7-7 болды. Солай қазір намного өзімді жақсы сезіліп отырым. Содан кейін мен деген 70 килограмм болғам. Бүгінгі таңертен қарасам 66-да 3-пін. Я не поверила в это. 66-та 3 болып отырым. А 70-те 4, ну 70, можно сказать. Мен уже и в весе теряю немного. И бәріңізде рекомендую қолда, не, болып отса алуға. Мен қазір осы келгенде 2-ші тминыма келіп отырым. И сосын о тминді бір несін алып, тесіп, көзімнің астына жағам. Бұлай. Тоже без морщин. Мне на днях будет 60. Вы мне скажете 60? Нет, что? Светы, морщины свои убираю по мере возможности. Аллах сағала маған өте көмектесі ватыр. Бірінші алла, конечно, сосын тмин. Өте қуаныштымын, өте қуаныштымын. Осы жобаға келгеніме.